Саламатсыздар ма? Самый главный солдат пришел. Ең, ең. Жоғарсың. Оярма қараса, торғын көктің. Құрметті Бибігүл Ахметқызы, сізді Халықаралық қарттар күні мерекесімен құттықтаймын. Әрқашанда көктемдей жарқырап жүре беріңізді, шаңырағыңызға береке, бірлік, шадыман шаттық, қуанышта болуыңызға тілеймін. Полковник Тоғанбаев. Рахмет. Былтырда бақыт жүректі. Сізде биік тұлғаны құттықтау біз үшін үлкен мәртебе, зор мәртебе. Сіздің өмірге деген осы сүйіспеншілігіңіз, біздің жастарға деген өте рухани мықтылығыңыз жастарды шабыттандырады. Сосын сізге көп көп рахмет. Тағы да мерекеңізбен. Рахмет. Ұшып бұлаққа қарайды, қыз шашын тарайды, гүл майысып сағынған. Қайда жүрсеңдер де, биіктен көрініп, биіктен жоғары жүріңдер. Сән бұлақ ырғиды, құстар дейді, ән шырқашыдан сарқау. Елімізде тыныштық болып, соның арқасында үлкен әжелерге сый, сондықтан аман есен болыңдар, қайда жүрсеңдер де, жолдарың жолы болып болсын.